Қостанайда жол көлік оқиғасы болған жерден қашып кеткен жүргізуші 45 күнге қамауға алынды. Қалалық жол полициясы бөлімінде өткен көшпелі ашық сот отырысы осындай үкім шығарды. Ашық процеске колледж студенттері мен келешекте көлік жүргізуді көксеп жүрген жастар қатыстырылды. Мақсат кейінгі буын өкілдерінің осы оқиғадан сабақ алып, жауапкершілікті естен шығармауына ықпал ету. Ал жазаға тартылған азамат 2011 жылы ішімдік ішіп көлік басқарған үшін 4 жылға жүргізуші куәлігінен айырылған. Белгіленген мерзім бітпесе де ол тағы рульге отырып, биыл шілде айында жол көлік оқиғасына себепкер болған. Әрі оқиға орнынан ізін суытқан. Естеріңізге сала кетсек, жол ережесін бұзғандардың жазасы 2014 жылдың сәуір айынан бастап қатайған болатын. Алайда содан берде облыста жол қозғалысы тәртібін бұзғандар азаймай отыр. Жүргізушілердің 20 мың жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 86 миллионнан астам теңге айыппұл бүгінгі салынып отыр. Және 60 жүргізуші қамауға алынған.